Қырғызстанда өткен парламенттік сайлаудың алдын ала қорытындылары шықты. Сөйтіп әзірге парламентке 6 партия өтіп отыр. Олардың арасында 27,108% дауыспен Қырғызстанның әлеуметтік демократиялық партиясы алда келеді. Саяси додаға сайлаушылардың 42% қатысқан. Сөйтіп сайлауда 14 партия сынға түсіп, оның кандидаттары 120 депутаттық мандатқа таласты. Қырғыз елінің заңнамасы бойынша дауыс берушілердің белсенділігіне қатысты белгілі бір меже жоқ. Сол себепті сайлаушылардың қанша пайызы қатысса да саяси дода өткен болып есептеледі.